Әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 7,5 миллионға жетті. 419 мың науқас көз жұмды. Джон Хопкинс университетінің ақпары осындай. Кейінгі уақытта өлім жітім Бразилияда көбейген. Бірақ ел президенті дертке мойынсынып отырған жоқ. Елдің жағдайын түзеп, экономиканы қалыпқа келтіру керек деген пайымды. Әртесім Жансулу Дүйсенәлі осы тақырыпты тарқатып айтуға дайын. Жансулу, бұл елде дерттің осыншама тез таралуына не себеп? Бауыржан, себебі елде нәсілшілдікке қарсы ереуілдер, сондай ақ Жайыр Болсонаруға қарсы, немесе қолдайтын наразылық акциялары толастар емес. Оның үстіне бұл елдің президенті мемлекет аумағында бірде бір шектеу шараларын жарияламапты. Шартарапта толығырақ. COVID-19-дан көз жұмғандар тізімінде ақш пен Ұлыбританиядан кейін үшінші орында тұрған Бразилияда антирекорд. Мұнда вирустан ажал құшқандар саны 40 мыңға жуықтады. Кеше Бразилия мыңнан аса науқас көз жұмған әлемдегі жалғыз ел атанды. Нақтырақ, Бразилияда 1300, ақшта 982, Үндістанда 596 адам коронавирустың құрбанына айналды. Соңғы тәулікте індет жұқтырғандар саны бойынша да Латын Америкасында да осы ел алда тұр. Мұнда тағы 33100 адамнан COVID-19 анықталды. Ел президенті Жайыр Болсонаро бұған қарамастан ел экономикасын қайта қалыпқа келтіруді тапсырды. Алғашқылардың бірі болып Сан Паулу қаласында дүкен сөрелер ашылды. Бірақ бұған халық риза емес. Шынында өте қорқып тұрмын. Себебі коронавирус жұқтырушылар саны азаймай тұр. Десе де жұмысқа шығып ары қарай өмір сүруіміз керек. Бірақ денсаулығың үшін алаңдайсың. Елдегі жағдай өте алаңдатады. Десе де нәпақамызды табуымыз керек. Барлық қауіпсіздік шараларын сақтап, дүкенді аштық. Бірақ сатып алушыларда қорқыныш бар әлі. Біз үйде бұдан артық отыра алмаймыз. Бұл Мексика президенті Андрес Мануэль Лопес Обрадордың сөзі. Елде коронавирустың өршіп тұрғанына қарамастан мемлекет басшысы кәсіпкерлерді қайта жұмысқа оралуға шақырды. Десе де дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ресми өкілі Мексика әлі індеттің шарықтау шегіне жетпегенін айтады. Сондықтан шенеуніктер жаппай тестілеу өткізіп, арақашықтық мәселесін қолға алу керек дейді. Айта кетейік, Мексикада соңғы тәулікте 708 науқас вирустан көз жұмып, олардың жалпы саны 15357-ге жетті. Денсаулық сақтау саласы мамандарының ұсынысымен біртіндеп қалыпты тіршілікке ораламыз. Экономиканың түрлі саласы, туризм, мейрамханалар, сауда орталықтары қайта жұмысын бастайды. Біз бұдан артық үйде отыра алмаймыз. Ал Чили астанасы Сантьяго көшелерінде тәртіп сақшылары қаптады. Өйткені елде коронавирус дендеп, билік карантин мерзімін ұзартты. Өзге мемлекеттер шектеу шараларын жеңілдетіп жатқанда, Чили құды індеттің жаңа ошағына айналғандай. Сәрсенбі күні мұнда 192 науқас көз жұмған. Ажал құшқандардың жалпы саны 2475-ке жетті. Соңғы аптада сараптама орталықтары мен бақ өкілдері үкімет COVID-19-дан көз жұмғандар санын дұрыс есептемей отырғанын айтып дабыл қағуда. Шынтуайтында құрбандар саны статистикада көрсетілген есептен көп болуы мүмкін. Науқасқа диагноз қойғанда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы айтқандай мұқият зерттеу жүргізілуі керек. Бір ғана вирусқа оң нәтиже берген тестілеуден өткізу аз. Егер мұндай нұсқамен ажал құшқандар саны есептейтін болсақ, өлім саны бүгінгі көрсеткіштен асып жығылатыны сөзсіз. Әлемді бігірге салған коронавирус Аргентинада да бәсеңсімей тұр. Сейсенбі күні мұнда алғаш рет бірден 1000 науқастан қауіпті кесел анықталды. Билік өкілдері бұған дейін ел астанасы Буэнес-Айресте карантин мерзімін ұзартқан еді. Соңғы тәулікте денсаулық сақтау министрлігі тағы 1141 адамнан коронавирус тауыпты. Тағы 24 науқас індеттен көз жұмған. Жалпы наурыз айынан бері Аргентинада COVID-19-да 24761 адам жұқтырған, 717 науқас көз жұмды. Карантин шаралары орындалмай жатыр. Адамдар жұмысқа бару үшін көшеге шығуға мәжбір. Демек, сыртта халық қаптаса, вирусты жұқтырғандар саны да артады деген сөз. Басты қауіпсіздік шараларын сақтау, санитарлық нормаларды орындау, бетперде киіп, әлеуметтік қашықтықты сақтау. Өзім 3 баламен 3 ай үйде отырдым. Оларды асырау күннен күнге қиындап барады.
Осылайша әлемнің кейелдері шекараларын ашып, халықаралық рейстерін жандандырып жатқанымен, іште қауіпті кеселмен күресіп әлек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымыда COVID-19-дың қауіпі әлі басылмағанын айтып, әлем елдерін шектеу шараларын жеңілдетуге асықпауға шақырып отыр. Бауыржан, әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет, Жансұлу. Біз жалғастырайық.